ассалаумағалейкум. Енді адам пенде болғаннан кейін займаласың ғой, еще часталар мен керек болғаннан кейін тамаққа андамын. Шешең амандығын тілеймін мынау деген. Қараңыздаршы енді, ладно, 12-сінен енді там неше күн қалды мынау примерно, енді 15-16 күн қалды ма, ая 19 күн қалды да. Үстіне өтірік нан қараңыздаршы, 153 теңге қостым дейді, бірақ 30 мың үстіне төлейсің, типа страховка екен. Ал иә, былай бермей ма бірдемені, типа ананы либо страховкамен аласың, либо 5 күнге аласың дей ма бірдеме дейді. Мә, енді амал жоқ, страховкамен аласың ғой енді бағанағыдай керек болғаннан кейін. Нервы кетіп амал жоқ, страховкамен алдым, бірақ үстіне қосатын мынау. Ладно, енді мынаған келістім делген, айты таңғалатын боларсың, енді өзің келістің ғой анау мынау деген. Тек қана бұл кредит плюс емес, мынау бар ван кредит, мен мына екеуі бірдей мынадан алып көрген жоқпын, бірақ сонда да условиялар бірдей. Адам шатырын кетіріп как көрсетемін қазір. Иә, негізінде енді былай қарасаң 153, ойбай деп өтірік келісіп алған ба бірдеме сол страховкамен. Үстіне 4-5 мың теңге қосып тұр ғой енді, ол көп, ол 25 мыңның үстіне. Так, 153 теңге қосып, так басамыз погасит. Міне чо там мынаны қараңыздар, е-мое, еще қарамайды. Сен бана ерте төлеп жатсың ғой бүгін, деп какой то бір екі күннен кейін төлейін деп тұрмын ғой бағанағыдай. Каспийден алдым, енді оны мойындайын. Үйдің ремонтына керек болып қалды, не үшін алып жатыр, үйде бірдеме болып қалды, срочно төлеу керек, еще көрсіңіз, көрсеге зияным тиді, сол үшін маған амал жоқ алу керек болды. Е-мое, мынаны қараңыздаршы, мынау тупойлық қой мынау деген. Мынау дейтін өзіміз тонаймыз мынау деген. Мен мынандай бизнес болса айтар сөз жоқ. Так, дұрыс қой, мынаны аламыз. Так, екі күннен кейін төлейін деп жатырмын да, дұрыс қой. 25-ін алдым ғой. Мынау не? Субхан, мынадан кейін қалай аламыз, айтыңдаршы. Мынау не мынау? Періште болып қалған ұнады маған, не де болса. Кредит плюс, кредит 153 теңге қостық деп, типа мә деп. Анандайды берген жоқ қол деген. Алмаңыздар мына лайықтан. Мынау дейтін кредит плюс, кредит 365 дегендер не дейді мынау дейтін. Қуа ма мынау? Е, 12-сінде алдым ғой енді міне. Так, бүгін енді 15-і, иә бүгін төлеймін, бір болды ғой. Үш күннен кейін төлеймін деп тұрмын ғой мен сонда. Бүгін 8 мың бірден қосып беремін. Ал терминалмен төлеуге болады ғой. Терминалда да осындай, ойламай ақ қойыңыздар, терминалдан құтылып кетемін деп. Касса 24, киви дегендер тоже ұры ма біреулер ол жақта да. Адам шатырын кетіріп, енді амал жоқ, халық банк арқылы төлеуге болады. Барып филиалына барасың, очередьке тұрасың, енді баяғы заманский ретінде төлейміз енді. Бірақ енді кімге ыңғайлы? Жоқ, мен мына комиссия дейтін 200-500 мың теңгеге дейін болса мен жыламаймын, енді жыламаймын. Субханалла, мынау дейтін мынау не комиссия енді, айтыңыздаршы мынау не комиссия, субханалла. Жоқ, бұларға звондасаң ол құтылып кетеді, бұлар мен білемін. Ол не, кешіріңіз, ол біздің не емес қателік, бұл компания біз алып отырған жоқпыз деп құтылып кетеді. Бір екінші төртінің үстіне қосатын 5000 оны тағы құтылып кетеді страховка. Оған ладно, мен оған келісіп тұрмын страховкаге. Басып кетті. Кешіріңіз достар, біліп жүрем жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын.